жалғастырамыз. Жұлдыздар да ет пен сүйектен жаралған. Халықтың қалаулысы атанса да, танымалдар күйзеліс дәмін талай татқандардың қатарында. Мәселен, Мәдина Сәдуақасова жабырқаулы күйден арылу үшін қандай амал жасайтынын айтып берді. Ел алдында жүргендіктен Мәдина Сәдуақасова жұрттың талқысына жиі ұшырайды. Жағымсыз пікір мен жұмыстағы сәтсіздік кімді де болса қажытары сөзсіз. Алайда әнші жабырқауға жол бермей, көңіл күйін көтеруге тырысады. Өзім үйретіп қойғам, қалай стресстен шығу керек екен. Енді бала ғой, ең стресстен. Бүкіл шаршаған дейді ғой, кейде жолдан шаршайсың. Бүкіл соның барлығын, бүкіл мысалы негатив эмоцияны барлығын менің сол балам. Тек қана балам жазалады. Алайда бұл кеңес жақында ғана үйленіп, әлі әке атанып үлгермеген Жеңісханға жарамайды. Киногердің өзі бала болып жүрген жай бар. Құлазы қалсам, бірден мультфильм тамашалауға асығамын дейді. Көңіл күйім қатты түссе, мен мультик көремін. Көңіл күйім түссе, мультик көремін. Көңілім болмаса, мультик көремін. Жаман хабар алсам да мультик көремін. Сондықтан мультик мен өте көңілім көтереді. Сондықтан ол кішкентай кезімнен, бала кезімнен көріп келе жатқан мультиктер бар. Көп. Өзіме ұнайтын ол сол баядан келе жатқан кинолар, погодин киносы осы. Ал дизайнер Аида Кауменова жан дүниесі құлдырай қалса, әуезді ән мен әсерлі музыкадан демеу іздейді. Мен өзімді бақытты болып сезем, таңертең бәрімен бірге тұрып алып, бәрін тамақтандырып, бәрін жұмыстарына жіберіп, үйде өзім бір кішкене бір сағаттай отырып, өзімнің бір YouTube-тан бір әдемі музыкаларды тауып алып, естіп отырғаным, ол да маған сондай бір жақсы, сондай нәрсе, сондай жұғысты болады да. Жұлдыздар қолданатын психологиялық әдіс тәсілге қатысты мамандардың да өз айтары бар. Күйзеліс бойыңдағы күш жігердің азайғаны, энергияны толтыратын түрлі тәсілдер бар. Медитация, йога дегендей жұлдыздарға сын көп айтылады, сондықтан өзге жанның жағымсыз пікіріне құлақ аспаған жөн.